Жаңа маусымда жаңа хабар. Жуырда Ақжайық телеарнасында тұсау кесілген 7-ші аймақ атты бағдарлама өңірдің туристік әлеуеті жайында баяндайды. Алғашқы өнім көрерменге жол тартып, оң бағасын да алып үлгерді. Келесі бейнематериалға назар салсақ. Тұңғыштар мекені Хан ордасына қош келдіңіздер. Телеарна тынысында жаңа леп. Көксандық арқылы қалын көрерменге жол тартқан бағдарлама өңірдің көрнекі жерлері, мәдени орындары, көне сәулет ескерткіштері туралы сыр шертеді. Тың жобаның арқалаған жүгі салмақты, яғни көпшіліктің қызығушылығын қанағаттандыру, аймақтың туристік әлеуетін паш ету. Хабардың авторы жаста болса білім-білігі мол тілші Камила Темірешева. Бұл жоба барысында өңірдегі ауыл аймақтағы тарихи орындар, Жайық өлкесінің көрікті жерлері мен құнды жәдігерлер зерттеліп, көрермен назарына ұсынылатын болады. Алғашқы шығарылым табиғаты мен тарихы ғажайып мекен Бөкей ордасына арналды. Екінші саяхатымызды Шалқар көліне арнадық. Мұнда демалушылар үшін қандай тиімді жағдайлар жасалған, соған көз жеткіздік. Тынып тұрған табиғатын тамашалап қайттық. Алғашқы бағдарлама тағылма биік көрерменнің көңілінен шығып оң бағасын алды. Бұл әрине түсірілім тобының еселі еңбегі. Олар жұмыс барысында уақытпен санаспады. Әдемі кадр тың мағлұматы деп сағаттап жол жүрді, сарғая күтті. Нәтижесінде тілшінің әуезді үні, мәнді мәтіні әрлі бейнемен астасты. Яғни бағдарламадан режиссердің өзіндік қолтаңбасын, телеоператорлардың шын шеберлігін байқауға болады. Бұл рухани танымдық бағдарлама, танымдық сапар аясында тарихи өлкеміздің ең көрікті жерлерін таспалап, көрерменге қызықты деректер дайындаймыз. Жетінші аймақ бағдарламасының режиссері ретінде айтарым, бұл жобада шығармашылық, ізденіс, командалық жұмыс басым келеді деп айтқым келеді. Туристік бағытты баян еткендіктен бағдарламада таңдалған мекенге жету жолдары, жол ақысы, қонақ үйлер, мейрамханалар, өзге де қызмет түрлері туралы хабардар боласыз. Біз тоқтаған демалыс үйі жас құс деп аталады. Стандартты нөмір бағасы 3000, ал люкс сападағы жатын жай 6000 теңге. Тұмса табиғатымен ерекше Ақжайық өңірі тарихи мәдени орындарға да бай. Сондықтан бастау алған жаңа бағдарламаның да ғұмыры ұзақ болмақ. Өйткені алда жоспарланған сапар көп. Рауан Дәлей, Талғат Мұратбаев, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.